Барлықтарыңа сәлем, сендермен бірге Жанеля. Мен бұл видеода натас 0-ден 10 деңгейге дейінгі деңгейлерді толық орындап шығамын, және әр деңгейде қандай осалдық бар, оны қалай анықтадым, және қандай тәсіл қолдандым, парольді қалай алдым, барлығын кезең-кезеңмен көрсетемін. Натас дегеніміз бұл веб қауіпсіздікке арналған практикалық жаттығу. Мұнда негізгі веб осалдықтар үйретіледі. Бірінші натас 0-де мәселе пароль бетте көрінбей тұр. Сол себепті біз Ctrl+U арқылы браузерде ашамыз. HTML кодтың ішінде коммент түрінде код пароль жазылған. Бұл жерде үйренетін нәрсе кейде құпия ақпарат source кодта қалады, фронтендке сенуге болмайды. Бұл жерден біз парольді таба аламыз және 0-ден 1-ші деңгейге өтеміз. Бірінші натаста right click блокталған. Бұл жерде мәселе оң жақ батырма істемейді. Оның шешімі Ctrl+U арқылы source кодты аштым. Пароль тағы да код ішінде тұр. Келесіне өту үшін натас 1 және парольді жазамыз, жаңағы алынған парольді. Бұл жерде үйренетін нәрсе JavaScript арқылы кодтау қауіпсіздік емес. Және бұл біз мына жерден кодтарды ашып алуымыз керек. Осы жерден іздейміз біздің парольді. Біздің пароль байқауымыздай осы жерде тұр, оны копировать етіп, бәрін блокнотқа сақтаймыз. Натас 1-ден 10-ға дейінгі барлық парольдерді сақтап отырсақ, өзімізге жақсы. Себебі ол әр деңгейге өткен сайын қажет болады. Мен негізі барлық кодтарды және берілгенін блокнотқа жазып отқан едім. Но бірақ экран записте көрінбей қалыпты. Сіздер жазып отсаңыздар болады. Енді бірінші деңгейден екінші деңгейге өтеміз. Копировать етіп қоямыз және бізден пароль логин сұрайды. Логинге әр деңгей өткен сайын натас 1, 2 және сандарын өзгертіп отырамыз деңгейдің. Және жаңағы парольді қоямыз. Бұл жерде бізде осылай шығып тұр. Жоқ деп. Ол үшін біз кодты ашамыз. Осы жақтан іздейміз. Бізде ештеңе шықпай тұр, бұл дегеніміз қате. Оны дұрыстаймыз. Оны көру үшін біз осының соңына files сөзін қосамыз. Сол кезде бізге ішінде не бар екені көрінеді. Бізде осылай index of files шықты. Бұның ішінде соны ашып көреміз. Бұл жерде логин парольдарымыздың барлығы жазылып тұр екен. Осы жерден парольді алып, копировать етіп, өзімізге сақтап аламыз. Ол келесі деңгейге қажет. Келесі кезеңге өтсек, екіншіден үшінші деңгейге әдеттегідей копировать етіп саламыз. Бізден логин пароль сұрайды. Енді 3 деп жазамыз. Натас 3. Жаңағы пароль жазамыз. Осылай кіреді. Бізде тағы жоқ деп шығарып тұр. Қазір дұрыстаймыз. Бізде кодта осылай шығып тұр. Осылай бізге подсказка берілген. Біз осыған қарап
мәселені шешуге тырысамыз. Оны шешу үшін осы сөздің артына robots.txt дегенді қоямыз. Сол кезде бізде осылай шығады. Енді осыны копировать етіп роботстың орнына қоямыз. Сол кезде бізде жауап шығады. Қойылды. Неке. Бізде файлдың үстінде осындай бар. Міне біздің пароль табылды. Копировать етіп блокнотқа сақтаймыз. Келесі кезеңге өтсек. Үшінші кезеңнен төртінші кезеңге натас 4 болады бізде. Және жаңағы пароль. Енгіземіз ход. Сәл дұрыс болмай қалды қазір. Енді дұрысталды. Бізде осындай шығарып тұр. Бұл дегеніміз бір нәрсе дұрыс емес. Бізге хайдер эдиторды орнатуымыз қажет. Мен сразу хайдер эдиторды орнатуға тырысып жатырмын. Ол көп уақыт алмайды. Негізі жасап жатқанда алдын ала орнатып қойған дұрыс, себебі тапсырмаларыңыз тоқтап қалмайды. Бірінші тұрғанын орната береміз. Және орнатқаннан кейін деген көк батырманы басып, осылардың барлығын толтырамыз. Nats 4 және осыны demind және Nats 4 төбеде тұрған копировать етіп салсақ болады. Және соңында сызықталып тастаймыз. Керек емес. Атымызға referee жазамыз және Nats 5 деп қоямыз бұл жерге.
компьютердің ішінен тексереміз. Бұл жерде мұқият қарау керек. Және осы батырманы басып, көккеске кіреміз. Бұл жерде тағы бір бар. Бұл жерде мысалы бізде 0 деп тұр. Бұл дұрыс емес, өйткені біз ол тапсырманы орындап қойдық. 1 деп жазып қоямыз. 1 дегеніміз ол орындалды деген мағынаны білдіреді. Және оны жойып, қайта тексеріп көреміз. Міне бізде пароль шықты. Парольді блокнотқа сақтаймыз. Және келесі кезеңге өтсек, натыс 6. Логинге натыс 6, парольге жаңағы парольді енгіземіз. Және бізде осындай бет шықты. Секрет табу керек бұл жерде. Өте мұқият қарап, секретті іздесек, бұл жерде бізде секрет инс деген жол тұр. Соған мән беріп, сол жаңағы секрет инсті копировать етіп, аның соңына жалғаймыз. Сол бізге логин пароль шығады. Бұл деңгейде міне біздің пароль шықты. Парольді алып алдық. Және оны мына жаққа копировать етіп қойдық. Және біздің тағы келесі пароліміз шықты. Копировать етіп, бұны блокнотқа сақтаймыз. Негізгі бұл натыс 6 деңгейінде секрет файл табу керек болған. Бұл жерде үйренетін нәрсе include файлдары тексерілу керек. Келесі натыс 7. Бұл 7-ші деңгейде үйренетін нәрсе файл inclusion өте қауіпті осалдық болып табылады. Жалпы бұл ойында өте қызық, себебі парольдерді табасын, оның осалдықтарын табасын. Қатты қиын емес, түсінген жанға. About-тың орнына жаңағы копировать етіп қойдық. Содан кейін бізге пароль шықты. Сразу оны блокнотқа сақтаймыз. Керек еместерін алып тастап, натыс 8-ге өттік, 8-ші деңгейге. Бұл 8-ші деңгейде біз кодтау мен декодтау болады. Source кодта шифрланған секрет бар бұл жерде. Декод алгоритм көрсетілген бұл жерде. Бұл пароль бізге кәдімгі компьютер тілінде берілген. Біз оны оқи алмағандықтан онлайн компилятормен тексеріп аламыз. Аударып аламыз кәдімгі тілге. Ол үшін бізге кибершеф керек. Сол арқылы аударамыз. Біріншіне кіріп, инпутқа жазамыз. Жаңағы парольді. Инпутқа вставить етіп, декодтаймыз. Декодтау алгоритмі ол base 64 және reverse string hex декод. Сол үшеуін қолданамыз. Сол кезде бізге жаңағы код шығады.
міне осындай код шықты. Бізде өте сәтті орындалды, жасыл болып тұр. Соны копировать етіп саламыз. Бізде соңғы код шықты, оны блокнотқа сақтаймыз. Декодтау деген түсінікті шығар. Ол келесі кезең натыс 9-ға да келіп қалдық. Логинге 9 жазамыз және жаңағы пароль жазамыз. Бізде осындай бет шықты. Біз натыс 10-ға келдік. Бізде осындай код шығады. Жақсылап мән беріп қарап. Мәселені анықтауымыз керек. Оны көру үшін кәт арқылы көре аламыз. Және тура осы сөзді жазамыз бәріміз. Осымен біздің натыс 0-10-ға дейінгі деңгей толық орындалды. Барлықтарыңа сәттілік.